Ақтау әуежайына келдім, аман есен. Бұйыртса қазір регистрация өтеміз. Осыған дейін енді көптеген сұрақтар болып жатыр, мәселелер болып жатыр. Медициналық сақтандыру жөнінде. Жалпы бұл бұйрықты Грузия елінен шығарып отырды. 2026-ның 1 қаңтарынан бастап Грузия еліне медицинский сақтандыру болу керек. Бірақ енді жігіттер қазір маған дейін барды Грузия еліне, бірақ Грузия елінен ешкім сақтандыру талап етпеген. Біздің Қазақстан талап етіп отыр да, Грузия еліне ұшатын адамдардан. Бұл қаншалықты заңды, білетін мамандар болса айтып жіберсеңіздер, төменге комментария жазып жіберсеңіздер. Қазір бұйыртса регистрация өтем. Ары қарай залға шыққаннан кейін тағы да бір видео түсіретін боламыз сториске. Қазір тексерістен өттім. Ақтау әуежайы, үлкен залдамын. Медицина сақтандыру сұрады. Мен осыған дейін Freedom Bank'тан өтіп қойғам. 5 күнге 2400-2600 теңгеге шықты. Естеріңізде болсын, Freedom Bank'тан жасасаңыздар жақсы тиімді екен. Қызметкерге сұрақ қойдым. Бұл жалпы Грузия елінің талабы қойылып жатқан. Сіздер неге тексеріп жатсыздар, қарап жатсыздар дегенде қызметкердің жауабы: бұл бізге Грузия елінің қойылып жатқан талабы дейді. Тексеріңдер деген. Ал бұл енді қаншалықты заңды, білікті мамандар болатын болса, төменге жазып кетіңіздер. Ал білікті мамандарға осы видеоны репост жасап жіберіңіздер. Алла бұйыртса қазір таңда Грузия еліне түсетін болам. Грузия елі сақтандыруды тексере ма, тексермей ма, оны тағы да түсіретін болам. Келесі стористен көре аласыздар. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Ал Грузия еліне келдім, Тбилиси қаласында әуежайда. Ал бұл жақта ешқандай медициналық сақтандыру жөнінде сұрақ та болған жоқ, тексерген де жоқ. Әзербайжан елінде Баку қаласында әуежайдан тексерді. Ол жақтан сақтандыру сұрап тұр. Ал Грузия ешқандай талап қойып жатқан жоқ, сұрап та жатқан жоқ, сұрақ та қойған жоқ. Паспортымызды тексеріп кіргізіп жіберді. Ал бұл жерде енді қалай түсінуге болады? Грузияның талабын Әзербайжан мен Қазақстан орындап тұрды. Грузия өздері ешқандай тексеріп тұрған жоқ. Кім не біледі осыған?